Түркияның Стамбул қаласында өтіп жатқан Ислам ынтымақтастығы ұйымының 13-ші саммиті аясында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, Сауд Арабиясының королі Салман бен Абдель-Азиз әл-Саудпен кездесті. Кездесу барысында екі елдің көшбасшылары сауда-экономикалық, инвестициялық, ғылыми-техникалық және мәдени-гуманитарлық салалар төңірегіндегі ынтымақтастық жайын талқылады. Мемлекет басшысы мен Сауд Арабиясының королі халықаралық күн тәртібіндегі мәселелер жөнінде, оның ішінде терроризм мен экстремизм жайын ой бөлісті. Сондай-ақ Ислам ынтымақтастық ұйымының саммиті жөнінде оның жемісті жұмысы мен қабылданатын шешімдер туралы да ойларын ортаға салды.